Сәлем достар, арнада Асқар. Бүгін біз Лофт деген кино жайлы айтатын боламыз. Мистер Стивенсті кінәлауда, бірақ ол кінәсін мойнына алмай отырады. Ол бөлімшеде жағдай болған күнді қайталап айтады. Олар 5 дос болады: Крис, Филипп, Марти, Люк және Винсент. Бір күні кеште Винсент Стивенс достарына бәріміз бір пәтер сатып аламыз, кім қалаған уақытында келіп демалатын болады. Және әйелдерімізге білдірмей сонда қызда келіп демалатын боламыз, дейді. Бұл біздің құпиямыз, оны ешкімге білмеу керек деп айтып, сол кеште Крис Энн есімді психолог қызбен танысады. Оқиға болған күні Люк 2 сөмке тамағымен пәтерге келгенде төсекте жатқан қызды көреді. Ол етбетімен бір қолы байлаулы тұрғанын көріп шошып кетеді. Люк Винсенттегі қоңырау шалып шақырады. 4 жиналады. Олар жиналып 5-ші досы Филипптен күмәнданады. Себебі оның көп қыздары болатын. Кенеттен Филипп келеді. Мен емеспін дейді. Достар өзара дауласып кетеді. Себебі кілт өздерінің басқа ешкімде жоқ. Сигнал істемеген, құлып бұзылмаған. Сол кезде достардың біреуі жатқан қызға жақындап жастықты көтергенде қан мен латын тілінде жазылған жазуды көреді. Винсент латын тілінен аударып сіздерді біріктіреді деген сөз екенін айтады. Сосын қан болған пышақты көреді. Осыдан 1 жыл бұрын Филипп пен Вики неке тойы болған еді. Достары пәтердің кілтін Филиппке беріп барып демалуын айтады. Той күні Крис Эмді көріп қалып екеуі сөйлеседі. Сосын Эм кейінірек кофе ішіп кездесейік дейді. Содан кейін Крис Винсенттен кілтін алады. Оқиға болған күні Винсент достарына кілттеріңді маған беріңіздер дейді. Бірақ Крис кілтті тастап кеттім дейді. Достар одан сайын күдіктене түседі. Оқиғаға дейін достар әйелдерімен жиналып Кристің үйіне кешкі аста отырады. Кристің әйелі Элисон үстел басына барғысы келмей қояды да Криске сенің достарың ұнамайды дейді. Крис көндіріп үстел басына отырғызады. Бірақ Элисон көңілсіз отырады. Марти қалжыңдап отырады. Шыдамаған Элисон тұрып, бұл қалжыңың маған күлкілі емес дейді. Үстел басында әйелдері көзге шөп салу жайлы әңгіме айта бастайды. Люктың әйелі қант диабетімен ауыратын. Люк әйеліне дәрі салу үшін әжетханаға барғанда, онда Люк заңсыз нәрсені қабылдап жатқан Филиппті көреді. Люктың әйелі сенің менен басқа адамың бар ма? Мен сенсіз өмір сүре алмаймын дейді. Люк жоқ, сенен басқа ешкім жоқ дейді. Оқиға күні Винсент біреу бізге жала жабатындай қылып кетті. Себебі мына қызды ешкім танымайды. Крис осы төсекте Эммен көңіл көтергенін есіне алып, тіпті оған мен сені жақсы көремін, әйеліммен ажырасам деген еді. Оған Эм олай жасама, мен бар болған ақшаға кездесем дейді. Тергеу күні полиция Мартидан Крис жайлы сұрайды. Ол қандай? Әйелінің көзіне шөп сала ма дейді. Марти оны қорғап, Крис ол жақсы адам, ол ондайға бармайды дейді. Полициялар Мартиға сенің әйелің Мими ажырасуға арыз жазды дейді. Марти Сан-Диегоға кеткенде Мартидің үйіне бір қыз барып, әйелі Мимиге бәрін айтып берген еді. Сан-Диегоға барған күні Марти, Люк, Винсент үшеуі барда отырғанда қасына Дана есімді қыз келіп қосылғысы келетінін айтады. Жігіттер қасына қосады. Кенеттен Дананың құрбысы Сара келеді. Ол бірден Винсентке ұнай кетеді. Достар қыздармен бассейн жанына келіп отырады да бір кезде Дана кетіп қалады. Артынан Марти кетеді. Сара мен Винсент шешініп бассейнде шомылады. Сара Люкті шақырады. Люк жоқ дейді. Винсент Сараны лофтқа келіп қалағанын жасайды. Содан кейін олар біраз уақыт бойы кездесіп жүреді. Бір күні Сара Винсентке қарап сезімі бар екенін айтады. Бірақ Винсент Сарадан бас тартып тастап кетеді. Оқиға күні Винсент қатты қобалжып тұрады. Себебі жатқан қыз Сара еді. Кенеттен қоңырау шалады. Сол кезде риэлтор сөйлеп, бұл пәтерді Сара деген қыз ұсынды дейді. Винсент риэлторға бұл қателік деп, риэлтор кетіп қалады да, сосын Винсент достарына жатқан қызды танимын дейді. Оны айтып береді. Марти мас болғасын есіне қалмапты, ал Люк әрең дегенде есіне түсіреді. Оқиға күні Филипп ашуланып Винсентке пышақты лақтырады. Винсент пышақты ұстап алады. Бір күні Марти Винсентке жылап келеді де, әлгі Дана деген әйел менің әйеліме Мимиға келіп, бәрін айтып беріпті. Енді ол ажырасам деп жатыр дейді. Винсентті жұбатып Мимимен сөйлесетінін айтады. Оқиға күні Винсент қыздың денесін шығаруымыз керек дейді, бірақ достар оның қолынан наручникті қалай шығарамыз дейді. Винсент Филиппке сен оны жақсы білесің деп кінәлағысы келеді. Осыдан 2 апта бұрын Филипп бір қызды ұрып қолын наручникпен байлап тастаған жерінен Винсент мен Крис ол қызды құтқарып полицияға хабар берме деп ақша берген болатын. Оқиға күні достар одан сайын мазасызданып бір-бірімен дауласып жатты. Бір шетте тұрған Люк ол лофтқа ешқашан ешкімді әкелген емес еді.
бірақ лофтта не болып жатқанын камерадан бақылап отырған. Бірақ сол күні камераны өшіріп тастағанын айтады. Бір күні достар әйелдерімен казиноға келеді. Сол жерге Мартидің әйелі Мими де келеді. Ол Мартиға қыр көрсетуге келеді. Ол Мартиге мен мұнда жігіттермен ойнас жасауға келдім дейді. Крис Мді іздейді, оны әжетханада кезіктіреді, бірақ оның артынан Мның бастығы келіп, Мнан аулақ жүр дейді. Крис әлгі кісіден мен жақсы көрем оны, жібер дейді. Сол кезде мен ақша үшін ғана кездесем деп жылап кетіп қалады. Осы кеште Филипптің қарындасы Зоя жігіттермен тұрғанын көріп, Филипп олармен ұрысып біреуін ұрады. Сосын Филипптің қайын атасы Филиппті қуады да, Зоя жылап Винсенге бетін қойып тұрғанын көрген Сара, Винсенге барып, мен бұлай өмір сүре алмаймын, әйеліңе барып айтамын дейді. Винсеннің әйеліне бара жатқанда жолдан оны Люк ұстап қалып тоқтатады. Оқиға күні достар Винсенге ұйықтататын дәрі береді де ол ұйықтап қалады. Люк Сара мен Винсент айырылысқаны үшін таңертең ұйықтататын дәрі ішкен болатын. Оны көрген Люк Винсенттің басқа достарына қоңырау шалып, оларды жинап, Винсент жайлы көрсетеді. Винсент жаман дос болған. Бірінші ол Мартидің әйелі Мимимен көңіл қосқан, сосын Эммамен қосылған, оған ақша беріп Криске қырында деген. Одан кейін Филипптің қарындасы Зоямен лофтта кездескен. Достар қатты ашуға беріліп, себебі соның кесірінен болды дейді. Оның аузына заңсыз нәрсені салып, Сараның жанына байлап қояды. Тергеу күні полициялар Винсентті кінәлап жатыр. Мойныңа ал дейді, бірақ мен достарым осылай жасады дейді, бірақ бөлмеде отырған Криске детектив келіп, кете берсең болады дейді, себебі Сараның тамырын кескен дейді. Ол өз-өзін өлтірмеген. Крис Винсентке енді біраз жыл беретін болды деп ойлайды. Бұның бәрін жасаған Люк болып шығады. Оқиға күні ол Сараға келіп, Сараны жұбатады да, ұйықтататын дәрі беріп, бұған көп доза инсулинді салады. Себебі Люк Сараны жақсы көрген еді. Ол бұны ашуланып жасаған еді. Люк ашулы, оның қолында пышағы бар. Кристі балконға тақап секір дейді, бірақ сол жерде екеуі төбелесіп кетеді. Соңында Люк қателескенін түсініп, өзі секіреді. Кино осы жерден бітеді. Кинодағы жағдайлар адамдар үшін сабақ болсын. Сіздермен бірге болған Асқар, арнаға жазылып, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.